Қазір осы сағаттарда Елордада Экспо 2017 мамандандырылған көрмесінің дайындық барысына арналған кеңес өтіп жатыр. Күн тәртібінде қандай мәселелер тұр? Астана қаласының даму жайымен халықаралық Экспо көрмесіне дайындық шаралары қалай бағаланды? Осы мәселе төңірегінде шараның басы қасында жүрген әріптесіміз Назерке Абдырахманқызынан сұрап білсек дейміз. Қайырлы кеш, Назерке, сөз тізгіні өзіңізде. Бүкіл ел болып Экспо шарасын жоғары деңгейде өткізуіміз керек. Елбасы кеңес барысында осылай деді. Мемлекет басшысы халықаралық көрме өтетін Астана қаласының даму барысында сөз етті. Елорданың негізі қаланғаннан бері қалаға 6 триллион теңге инвестиция тартылған. Былтыр 18 мың жұмыс орны ашылды. Жұмыссыздықтың ең төменгі көрсеткіші де Астанада. Халықтың орташа табысы 190 мың теңге. Соңғы жылдары қалада 157 әлеуметтік нысан бой көтерді. Президент қала әкімі Әділбек Жақсыбековтің есебін тыңдады. Астанадағы жағымсыз иісті жою керектігін атқамінерлердің қаперіне салып өтті. Ал Экспоға дайындық барысы туралы Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов мәлімдеді. Есімовтың айтуынша, көрмеге бөлінген қаржыны үнемдеу бағытында бірқатар жұмыстар атқарылды. Демеушілер тарапынан 147 миллион еуро тартылып, 244 миллиард теңге инвестиция құйылды. Нәтижесінде 5300-ден астам жұмыс орны ашылды. Құрылыс жұмыстарына отандық тауар өндірушілер шығарған материалдар пайдаланылып, 35 миллион теңгенің келісімі жасалды. Айта кетейік, жиын басталмастан бұрын елбасы көрме кешенін аралап тиісті тапсырмалар берді. Президент халықаралық шара өткеннен кейін көрме аумағында қаржы орталығы құрылатынын ескеріп өтті. Бұл ретте елбасының алдында Астана қаржы орталығының жетекшісі Қайрат Келімбетов есеп берді. Оның айтуынша, елімізде инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасалды. Қазір халықаралық арбитраж орталығын құру бағытында жүйелі жұмыстар атқарылуда. Қаржы орталығы 18 мыңнан астам жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ елбасы бүгінгі жиын барысында энергетика және сыртқы істер министрінің баяндамасын тыңдап, шараға дайындық барысын пысықталды. Келелі кеңес әлі де жалғасып жатыр. Онда айтылған өзекті мәселелерді кешкі жаңалықтар топтамасына мен әріптестерім толығырақ мағлұмат беретін болады. Әзірге қолда бар ақпарат осы. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Назерке, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.